Қазақстандық медал өндіру зауыттары шикізат жеткізушілерге 4 миллиард 500 миллион теңге қарызы. Мұндай ақпаратпен қайталама металлургия өнеркәсіп иелері одағының төрағасы Владимир Дворецкий бөлісті. Белгілі болғандай, қарызға белшесінен батқандар көшін Арселор Митал Теміртау бастап отыр. Оның берешегі 4 миллиард 200 миллионға тең. Екінші орында 107,17 миллион теңгемен KCF Steel компаниясы тұр. Проминвест Алматыда дәл осынша сома қарыз екен. Одақ өкілдері бірінші кезекте Арселор Митал Теміртау басшылығы назара нараза. Олардың айтуынша, кей компаниялар алпауыт заводпен тікелей келісім жасай алмай, серіктестерді өздері таңдап өз бағаларын бекітеді. Әділдік іздеген кәсіпкерлер завод иесімен бетпе-бет жүздесуге ниетті.